Орыс 130 000 әскер қабылдайды екен. Бұл деген сөз Ресейде әскер жетіспей жатыр. Соғыстың көлемі шабуылдық сипаттан өзгеріп, әзір қорғаныстық сипатқа ауысты. Соғыста Ресей бұрынғыдай құтырынған, есер соқтанған қалды емес, енді сол өз жаулабаған жерден айырылмайын деп тас бүркеніп, тас түйін дайындалып Украинменен соғысып жатыр. Енді қараңдар, 130 мың әскер неге керек? Демек, орыстың адам шығыны көп. Өте көп адам шығын. Ал бұдан не туар? Алдыңғы жол әскер қабылдаймыз деген кезінде жаппай қашты. Одан біраз саябырсыды, е? Пара беріп, әйтіп, бүйтіп, жаңағы денсаулығы жоқ екен, ақ екен, көк екен деп жүріп, сонымен біраз орыс аман қалды. Байдың, бағланның баласы, мансаптының баласы ебін тапқандар жаңағы әскерге бармай қалды. Енді 130 мың әскерді аламын десе, демек Ресейде соғыстан қашатын екінші үлкен толқын туады. Ал ол қашқан орыс қайда барады? Орыстың қазір жер әлемде жалғыз досы Солтүстік Корей, Қазақстан, Иран, тағы басқа бірнеше. Барар жері, басар тауы қалмады орыстың. Ал ол Солтүстік Корейге бармайды. Солтүстік Корейге барса, ол орыстар жаңағы ішетінге арақ та таппай қалады. Жейтінге нан жоқ, аш отыр олар. Енді бұлар Қазақстанды басады. Орыстар Украинамен соғысып, нәтижесінде Қазақстанды жаулап алды. Қазақстанды орыс бір оқ атпай жаулап алды. Орыстың отарына түстік біз қайтадан. Енді екінші орыс басады. Жаңағы Ақтабан шұбырынды Алқакөл Сұламаны 1723 жылы болды десек, қазақ тарихындағы үлкен қырғында. Мынаны Аққұлақ шұбырынды Алқакөл Сұлама заманы деп айтуға болады. Бұл аққұлақтар қазір шұбырып тұрып кеп жатыр, шұбырып. Ал оның бәрі жау, оның бәрі басқыншы, оның бәрі бізді жаулап алуға келеді. Енді осыдан бар, жаңа Солтүстік Корей деген әңгімені айттым. Солтүстік Корей орысқа қару жарақтан көмек беріп жатыр. Бірақ анығында Солтүстік Корейдің қаруы мықты емес. Олар ұзақ уақыт соғыспаған қалы. Екіншіден олардағы әскери қару-жарақтың бәрі анау 40-50 жылдың алдындағы орыстар салып берген снаряд зауыттар. Содан ар дамыған жоқ. Енді бұл деген сөз, енді Солтүстік Корейдің жаңағы әскері келуі мүмкін. Себебі оның қаруы тіпті дәл тиюі мүмкіндігі өте төмен деп мамандар айтып жатыр. Орыстар оның қаруының пайдасыз екендігін білгеннен кейін енді одан адамыңды бер дейді. Демек, бұл жерде соғыста тағы да қазақтың мүддесі зиян ұшыра қалды. Аман болайық, қазағым.